Осы үкімет отырысынан кейін әділет министрі қашаған кен орнын игерудегі еліміздің үлесіне шектеу қоюға қатысты түсініктеме берді. Марат Бекетаевтың айтуынша, қашаған жобасындағы Қазақстанның үлесі құқықтық тұрғыдан сенімді қорғалған. Айта кету керек, өткен айда Анатолий статьесі бойынша сот қашаған жобасындағы Қазақстан үлесіне шектеу қою туралы шешімін күшінде қалдырған еді. Қазақстан бұл шешіммен келіспей қайта шағымданып, қосымша дәлелдер ұсынған. Марат Бекетаев елдің жерасты байлығы құқықтық тұрғыдан бірнеше деңгейде қорғалғанын, сондықтан бұл мәселеде алаңдауға ешқандай негіз жоқ екенін мәлімдеді. Ал осы іс бойынша ұлттық қор қаражатының бұғатталған активтерін қайтарып алу бойынша сот процесі жалғасып жатыр. Анатолий Стати тарапы қосымша құжаттар ұсынған көрінеді. Қазақстан болса, өзінің бастапқы ұстанымынан айныған емес. Наша позиция базовая, она не меняется. Біздің ұстанымымыз өзгерген жоқ. Ұлттық қордың өзіндік иммунитеті бар. Екіншіден, арбитражды шешім алаяқтық деректерге негізделген. Біз барлық сатыдағы соттарда статидің заңсыз әрекеттерін дәлелдеуді жалғастырамыз. Шектеулерді алып тастау туралы шешім шыққаннан соң, біз сот процесіне кеткен шығындарды да өндіріп алатын боламыз.